Баршаңызға қайырлы күн, достар! Сіздермен бірге Дара Кизет. Бүгін мен сіздерге пешсіз дайындалатын торттың рецептісін ұсынатын боламын. Ол үшін бізге өте қол жетімді ингредиенттер қажет. Ең алдымен ұн керек, май керек 78%, қаймақ 15%, 20% немесе қолдың қаймағы болады. Қант, сгущенка, және плиточный шоколад. Ең алдымен табағымызға онды жақсылап салып аламыз електен өткізіп. Оның үстіне, яғни тоңазытқыштан немесе морозильниктен шыққан майды, қатты болып тұрған майды үккіштен өткізіп аламыз теркадан. Немесе пышақпен тураларыңызға болады. Мен пышақпен турадым. Және осы майды оның үстіне жақсылап қойып шығамыз. Оның үстіне қантты саламыз. Барлығын жақсылап араластырып, қолмен үгітіп аламыз. Бізде осындай крошки шығу керек. Енді осы табамызға май құймай, баяу отта, орташа отта крошкиімізді пісіріп аламыз. Егер табаларыңыз кішкентай болса, екіге бөліп дайындалуыңызға болады. Крошки осындай қоңырқай түскеніне бастайды. Қатты осындай қоңыр түс болған кезде тәрелкемізге салып аламыз. Тәрелкеде суып тұрғанда біз кремімізді дайындауға кірісеміз. Кремді дайындау үшін бізге сгущенка және қаймақ қажет. Сгущенканы салып, үстіне қаймағымызды қосып жақсылап араластырамыз. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша басқа крем қосуларыңызға болады. Кремімізді жақсылап араластырамыз. Бізде осындай сұйық крем шығу керек. Енді осындай мен формаға крошкиімді салып алдым. Үстіне кремімізді молынан құйып шығамыз. Оның үстіне тағы да крошкиімізді саламыз. Қайтадан кремімізді құямыз. Крошкиімізді себеміз. Ең соңында кремімізді жақсылап құйып шығамыз. Мол етіп құямыз. Және шоколадты теркадан өткізіп, немесе пышақпен турап алып, бетіне сәндеп қоюыңызға болады. Торт өте дәмді, ерекше нәзік болып шығады. Бізде балалар мұны мороженый торт деп атайды. Өйткені дәмі өте дәмді мороженыйға қатты ұқсайды. Үйдегі жақындарыңызға жасап көріңіздер, өкінбейсіздер. Соңына дейін видеоны көргендеріңізге рахмет. Пікір жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар.